Қайырлы күн, қымбатты көрермен, қазіргі таңда еліміздің жоғары оқу орындарына түлектердің құжат тапсыру кезеңі өтуде. Ал дәл қазір мен артында келе жатқан азамат, ол осы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің табалдырығын ешбір күдікпен емес, нық сеніммен аттады. Өйткені ол осы университетке тегін оқу грантын жеңіп алған. Қалай дейсіз бе? Яғни арманына әскер арқылы жол ашқан біздің Ерболат есімді жігіт. Ерболат, қош келдің. Бұл жетістікке қалай жеттің? Барлығы неден басталды? Неліктен әскерге барамын деп шештің? Өзің толықтай айтып өтсең. Мектепті бітірген соң алдында екі таңда отырды, екі жол. Бірденен оқу немесе азаматтық борышымды өтеу. Мен азаматтық борышымды өтеуді таңдадым, өйткені өзімді ер азамат ретінде тексеріп көргім келді. Әскерден не үйрендің? Ең алдымен шыдамдылыққа, тәртіпке үйретті. Адалдық пен достықты мен сол жерде сезіндім. Әскер мені форма кигізіп қана қоймай, іштей ер азамат ретінде, тұлға ретінде болмысымды киіндірді. Тамаша жауап, өте тамаша жауап. Және ең басты сұрақ, Ерболат, қазіргі көп жастардың көкейінде жүрген сауал, осы әскерден кейін тегін оқу грантын қалай жеңіп алдың? Мемлекет әскери қызметшілерге өзінің қызметін адал, сеніммен атқарса, тәртібі жақсы болса, онда мемлекеттік грант ұсынылады. Мен де өзім мемлекеттік грантқа өтініш жіберіп, өзімнің армандаған университетіме тегін грант ұтып алдым. Тамаша. Барлық армандарың орындалсын деген тілек ниеттеміз. Көрдіңіздер ме, достар? Әскер тек ол парыз емес, ол мүмкіндіктерге толы мектеп. Ерболат сияқты ер азаматтар еліміздің ертеңін қалыптастырады. Арманың асқақ болса, қадамың батыл болсын.